Баршаңызға сәлем, менің арнама қош келдіңіздер. Бүгін біз сіздермен үй жағдайында өте дәмді тауық етімен бургер жасайтын боламыз. Егер маған тіркелмеген болсаңыз, тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Ең алдымен жылы сүтімізді, суымызды құямыз, одан кейін құмшекерімізді саламыз, шай қасық тұзымызды салып, жақсылап араластырамыз. Қантымыз ерігенше жақсылап араластырамыз, оның үстіне жұмыртқамызды салып, және де құрғақ дрожжімізді саламыз. Тағы да жақсылап араластырып алыңыздар. Жұмыртқамызды сүтіміз араласуы қажет. Одан кейін ұнымыздың жартысын салып, қасықтың көмегімен араластырып аламыз. Одан кейін ұнның жартысын, қалған жартысын салып, қолдың көмегімен алдымен, одан кейін жақсылап жұмсақ етіп қамыр илеп аламыз. Жақсылап араластырып, қамырды жұмсақ етіп илеп қоямыз. Болғаннан соң ерітілген бөлме температурасында тұрған сары майымызды қосып, тағы да жақсылап араластырамыз. Осымен біздің қамырымыз дайын. Жылы жерге көтерілуге 1,5-2 сағатқа бетін жауып қойып қоямыз. Асығыс болсаңыз, пешіңізді 50 градусқа қосып қойып 40 минутқа салып қойсаңыздар болады. Тез көтерілетін болады. Осылай 2 есе болып көтерілген кезде қолымызды майлап алып, өзімізге керек мөлшерде бөліп аламыз. Мен 5 булочка шығардым. Сіздер кішілеу етіп 6 шығарсаңыздар да болады. Осылай бір келке етіп өлшесеңіздер де болады, немесе көз мөлшермен осылай бөліп алдық. Одан кейін дөңгелек етіп формамызға противеньге орналастырып шығамыз. Орналастырып шыққаннан кейін бетін жауып 20 минутқа қалдырамыз. Сол аралықта котлетін дайындаймыз. Сол үшін тауық ет тартқышын өткізіп, ыдысымызға салып аламыз. Оның үстінен үккіштен еткізілген пиязымызды да саламыз. Булочкаларымыз 20 минут тұрды. Сол аралықта енді бетіне әдем болып пісу үшін жұмыртқаның сарысымен сүтті араластырып жағып, қалауыңыз бойынша күнжіт сепсеңіздер болады. Сол кезде біздің булочкаларымыз әдемі көрінеді. 180 градуста 20-25 минут аралығында қызарғанша пісіріп аламыз. Өте керемет жұмсақ болып шығады. Қанша мөлшерде қосу керектігі видеоның астындағы описание бөлімінде жазылып тұр. Одан кейін татымына қарай тұзымызды, бұрышымызды қосамыз котлетімізге, және де жақсылап қолдың көмегімен араластырып аламыз. Жұмыртқа қосудың қажеті жоқ. Араластырып алдық. Бізде котлеттерімізді 5-6 дана дайындайтын боламыз. Осылай пергамент қағаздарды алдын ала қиып дайындап аласыздар. Және де сіздердің котлеттеріңіз бургердің көлемінен үлкендеу болуы қажет, өйткені пісірген кезде көлемі кішірейіп кетеді. Осылай қолымызбен ұрғылай отыра жасаймыз. Сол кезде шашылып кетпейтін болады. Біркелкі болып пісіп шығады. Қолымызға жабысып атса, кішкене май жаға отыра осылай формасын шығарамыз. Котлеттерімізді қолмен кішкене баса отыра үлкейтіп, барлығын осылай дайындап алып, қызып тұрған майымызға екі бетін қызартып 2-3 минут аралығында орташа отта пісіреміз. Қатты отқа қоймаңыздар, өйткені қатты отта тез пісіп қалып, сырты пісіп, іші піспей қалуы мүмкін. Баяу отқа қойсаңыз майлы болып кетеді, сондықтан орташа отта қызып тұрған екі бетін қызартып алыңыздар. Котлеттеріңізді осылай алдын ала дайындап алсаңыздар, пісіруге оңай болады. Қызып тұрған сковородкамызда екі бетін қызартып, орташа отта пісіріп аламыз. Сонымен жеткілікті. Тауық еті болғандықтан тез піседі. Егер менің арнама тіркелмеген болсаңыздар, осындай керемет рецепттерді жіберіп алмас үшін міндетті түрде тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Котлеттеріміз дайын болды. Булочкаларымыз өте керемет болып пісіп шықты. Енді келесі кезекте жинауымыз ғана қалды. Булочкаларымызды толығымен суытып, екіге бөлеміз қақ ортасынан. Одан кейін жаңағы пісірген сковородкамызды жумай, соның майына осылай екі бетін қызартып, отымызды қосып қойып қызартып аламыз. Начинка соусы үшін кетчуп пен майонезді араластырсаңыздар жеткілікті, өте дәмді болып шығады. Осылай толығымен араластырып дайындап алдым. Келесі кезекте бургерлерімізді жинаймыз. Булочкаларымыз осылай қызартып алуымыз қажет. Екі бетіне де соусымызды жағып, өз қалауларыңыз бойынша жинай берсеңіздер болады. Ең алдымен соусты жағамыз, одан кейін тұздалған қиярларымызды саламыз. Қалауыңыз бойынша салатный лист немесе капуста қоссаңыздар болады. Одан кейін котлет және де плавленый сыр, қызанақты қостық. Осымен біздің өте дәмді
бургерлеріміз дайын болады. Міндетті түрде осы рецепт бойынша жасап көріңіздер. Егер жасап жатсаңыздар, сіздерге ұнады ма, комментарийға бөлісе кетіңіздер. Алдағы уақытта менің арнамнан қандай видео рецепттер күтесіздер, міндетті түрде жаза кетіңіздер, мен дайындайтын боламын. Өте керемет, бастысы 100% табиғи, өз қолыңызбен жасаған тағам өте дәмді болып шығады. Жасап көріңіздер. Астарыңыз дәмді болсын. Сіздермен болған Мадина. Видеоны соңына дейін көргеніңізге рахмет. Тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар.